Мына видеоны көріп, қаным басыма шауып, жыным келіп отыр да. Қараңыздар. Бұл видеода Астананың төрінде, жәрмеңкеде біздің Каспийдің қызыл балықтарын басы мен құйрығына дейін ашықтан ашық сатып жатыр. Каспийдікі деп мақтанып қояды. А сіздер көрдіңіздер ма? Бізде Атырауда жәрмеңке болсын, басқа болсын, осы қызыл балықтарды әкеліп сатқан. Жоқ. Еш жерден көрмейсіздер. Тіпті қай жылы жедіңіздер? Айтыңыздаршы. Ауыздарыңыздан дәмді ұмытып қалған боларсыздар. Иә, шын. Иә. Неге? Неге біздер сата алмаймыз? Біздер дейтін неге сата алмаймыз? Неге жей алмаймыз осыны? Неге біздер аулай алмаймыз? А неге Астана жеу керек оны? А? Астананың төрінде әкеліп біздің Каспийдің балықтарын, қызыл балықтарын әкеліп сатады екен, а біздер жей алмаймыз. Сонда Астанаға кім жіберіп жатыр оның бәрін? Жақсы, ол легально болсын, нелегально болсын, документ болсын, болмасын. Бірақ неге біздер жей алмаймыз? Неге біздер сата алмаймыз сол? Неге біздер сатып ала алмаймыз соны? Айтыңыздаршы. Өйткені не, бізге болмайды. Я, біздер соның түбінде отырық қой. Жағасында, Жайықтың жағасында, теңіздің жағасында, тіпті екеуінің бірге қосылатын сағасында отырық. Бірақ қызыл балық бізге сатуға болмайды, аулауға болмайды, жеуге болмайды. Қалай сонда? А? Бұл әділеттік пе? Бұл әділеттік пе сонда? Мораторий жариялағанына неше жыл болды? 10 жылдың көлемінде болды. Не істеді қызыл балық? Көбейді, өсті, өнді. А енді соны Астана жеу керек пе? Неге біздер жей алмаймыз, батыстықтар соның Каспийдің жағасында отырып? Неге Ақтау жей алмайды? Неге Орал жей алмайды? Масқара. Біздер соның тіпті жағасында отырып та соны жей алмай отырық. Жақсы, ол әкеліп қымбаттан сатсыншы, арзаннан сатсыншы. Бірақ соны біздер алайық та, соны жейік та біздер. Неге жей алмаймыз? Астананың төрінде сату керек. Мораторий жариялағанына бәлен жыл болды. Қызыл балық өсті, өнді, көбейді. Тіпті мына Жайықтың өзінде қазір қармаққа шығып жатыр. Сіздер көрдіңіздер, жаз бойы біздер қызыл балықты, осетр, бекіре тұқымдас балықтардың бәрін жібердік. Бәленбай миллион. Олар қазір Жайықта толып жүр, өсіп жатыр, өніп жатыр, көбейді. Тіпті қармаққа да түсіп жатыр, керек десең. Енді ашу керек қой мораторияны. Моратория үшін қаншама адам сотталды, семьясынан айырылды. Тіпті үйін тәркіледі, астындағы көліктерін де жұлып алды. Алды да тіпті түрмеге тығып, артынан алды да 50 миллион, 60 миллион әкелді, тықты. Сол әділеттік пе сонда? А? Өзіміз жей алмаймыз, өзгелерді қарқ қылып жатырық. Мораторияны ашу керек қой. Мораторияны ашу керек қой. Неге біздер біздің Атырауда неге сатпайды сол қызыл балықты? Неге сат біз неге соны жемейміз соны? Айтыңыздаршы. Жақсы, документпен болса да сатсыншы базарларда. Алайық біз соны. Соны жейік. Ең болмаса сол басын жейік. Тіпті құйрығын да жейік керек болсаң. Бірақ қайда? Қайда, жоқ қой бізде. Бізде сатпайды өйткені. Өйткені сатуға болмайды. Егер бір аулап атса, егер біреуді әкеліп сат, егер сол жерде сатып атса біздің Атырауда келіп, шашына әкеліп ұстайды да, түрмеге әкеліп тығады. Үйінің бәрін тәркілейді. Еще до куча алады да оған 50 миллион, 60 миллионды әкеліп тығады. Сол әділеттік пе? Сол әділеттік пе сонда? А Астана рахаттанып соны жеу керек. Біз тіпті Жайықтың жағасында, Каспийдің, теңіздің жағасында отырық. Бірақ бізге жеуге болмайды. Астана сатып жатыр. Бізде сатуға болмайды. Неге ол? Мораторий жариялағанына бәлен жыл болды ғой. Көбейді ғой енді. Қызыл балық көбейді. Тіпті киікпен салыстырайықшы. Киік демекші, киікті де айтпай ақ қояйық совсем. Өткенде киіктің етін алуға барғам. Киіктің еті шарықтап тұр, 2500, 2800 дейді. Соған кім соған бір айыр шөп салды екен? Соған кім бір шелекпен жем берді екен? Кім соған құдықпен су берді екен бір шелек? Айтыңыздаршы. Ешкім де берген жоқ. Даладағы жабайы жануар. Құдай беріп тұр ғой мүмкіншілікті, мә, алыңдаршы деп беріңдер. Е, неге киіктің етін 1200-ден, 1500-нан хотя бы сатпасқа? Даланың табиғаты ғой, тегін келіп жатыр ғой, тегін келіп жатыр ғой. Құдекең беріп тұр ғой, мә, алыңдаршы, жеңдерші деп. Жоқ, оны да қымбаттап сатып жатсыңдар әкеліп. Тіпті киікпен салса, киік жылына бір-ақ рет туады, бір-ақ рет. Ал мынау бекіре тұқымдасының бар ғой, уылдырықтар, білесіңдер ме қанша миллион? Бәленбай миллион. Сіздер білмейсіздер теңіздің астында не болып жатқанын. Бәрін, рахаттың бәрін көріп жатқан Дагестан, Баку, кілең, Иран, сол жақта. Бізден су қашып кетті. Бізден су қашып кетті, теңіз. Қашып кетті. Бірақ рахатын көріп жатқан солар. Сол жаққа кетіп қалды, өйткені балықтың бәрі. Біздер шырылдатып әкеліп жібереміз, миллиондаған балықтардың бәрі, шабақтарды әкеліп. Рахатын көретін олар. Сонда кім үшін жіберіп жатыр, кім үшін істеп жатыр сонда? Е, кооперативтер бар ғой, неге қызыл балықты легально қылмасқа? Мораторияны ашып, 19 табиғат пайдаланушылар бар. Солардың бәріне әкеліп қызыл балықты аулатып, лимиттерін беріп, мә, аулаңдар, мә, Атырау халқы, мә, Ақтау халқы, қарық болыңдар сендер деп. Неге біздер Каспийдің түбінде отырып соны жей алмаймыз? Айтыңдаршы. Масқара ғой. Астана, Астана дейміз да. Астананы вообще асырауды қою керек. Әп-әсем қылып Атырау алды да көпір салып берді, керім қылып. Ондай көпір бізде жоқ Атырауда. Біле білсеңдер, мына Атырау бюджетке 60%-ын құяды ақшаның. Бірақ өзі тыр жалаңаш отыр, тыр жалаңаш, дым жоқ. Жолдың бәрі анау. Кедір бұдыр шоңқыр кілең. Жасалмаған кілең. Қайыршы болып өзіміз отырық. Не, енді келіп тамаққа ауыз салдыңдар. Қызыл балықты өзіміз жей алмаймыз. Айнақтан Астанада рахаттанып қойып қызыл балық жеп отыр. Е, мына масқаралықты қою керек қой. Қою керек қой мынандай масқаралықты. Қашан қоямыз? Сатыңыздаршы біздің базардан, өзіміз алайықшы соны, сатып алайықшы. Көргенге мәз боламыз ананы. Қайдам? Қай жылды көрдік соңғы рет? Егер сол қызыл балықты бізден әкеліп базарда сатшыншы, соны бар ғой, иә. Жаман болады, жаман қыласыңдар ғой кәдімгідей бар ғой, иә. Әкеліп сотта бір қылмыскерді ұстаған сияқтысыңдар кәдімгі. Тіпті бар ғой, пожизненно беруге дайынсыңдар какой-то балық үшін. Е, балық ертең ол өседі де өнеді, ары қарай көбейеді, артынан қайтып ашып жібереді ғой оны дейтін. Енді солай неге ашпайсыңдар? 10 жылдың көлемінде болды ғой. Теңіздің астында не болып жатқанын сендер білмейсіңдер. А ол қалай кетіп отыр Астанаға? Неге соны біз сатып алып жемейміз? Табиғат пайдаланушылар бар 19 Атырауда, тіпті көп мына. Соларға берсін лимиттерді, ауласын, базарларда қойсын, сатсын бағаларын қойып. Біздер алайық соны, сатып алып жейік соны. Атырау халқы қарық болсын, Ақтау халқы қарық болсын. Өзіміз кәдімгі Каспийдің жағасында отырып соны жей алмаймыз нақ. Ұят қайда? Біздер Атырау облысы балықтан жалпы лидер болып келді. Әлі де лидер. Енді қараңыздаршы, қазір бар ғой, иә, мынау қазір балық, шабақ, бекіре тұқымдас шабақ өсіретіндер көбейіп кетті. Қазір бәрі жіберіп жатыр. Қай компания, любой компанияның бәрі қазір осыған аударып тек жіберіп жатыр. Өйткені табиғатты пайдаланып жатыр ғой. Жіберіп жатыр, жібер. Енді жақсы көбейіп жатыр ғой, тіпті қармақтың өзіне түсіп жатыр ғой. Жайықта қармаққа кездесіп жатыр осы балықтар. Енді ашып жіберіңдер, шеш болды ғой. Ашып жіберіңдер, шеш. Осы үшін талай адам кетті ғой сотталып. Семьясынан айырылып, әке бала шағасынан, ана баласынан, үйінен, еще оны түрмеге тыққаннан кейін әбден әкеліп миллиондап, 50-60 мыңдап тықтыңдар келіп. Табиғатты ластап бүлдірді деп. Е, атаң басы. Ертең осының бәрі өтеді де кетеді. Ашылады ғой ертең мараты. Сондай қалай жүресіңдер сендер сонда? Қай беттеріңмен жүресіңдер? Неге легально қылмайсыңдар? Неге сонда Астана жеу керек біздің балықтарымызды, а біздер жей алмай отыруымыз керек? Жеу керек, мораторияны ашу керек. Атырау халқы, Ақтау халқы осыған қарық болу керек қызыл балыққа. Қатты айтты демең.